Өскеменде қалық заңгері республикалық акциясы өтті. Акцияның мақсаты қалық арасында құқықтық сауаттылықты арттыру. Шарада тұрғындар өздерін толғандырып жүрген мәселе бойынша тегін көмек алды. Акцияны Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі әділет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің шығыстағы департаменттері ұйымдастырды. Акция аясында өңір тұрғындарына жоғары білікті заңгерлер, тәжірибелі адвокаттар және мемлекеттік органдар өкілдері тегін көмек көрсетті. Біздің Шығыс Қазақстан облысының үздік адвокаттары, заңгерлері бұларда осында келіп отыр. Бұлар осы халыққа тегін консультация беріп отыр. Өйткені сіздер білесіздер, адвокаттардың бұл ақшаның бәрі ақша сұрайды, жай күндері баратын болса, бірақ та осында күндер келгенде тегін жасап отырмыз. Бұл енді басты мақсат осы. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің аға офицері Гүлнұр Бекбаеваның айтуынша, жемқорлық фактілерін анықтауда халықтың заң аясындағы білімін арттыруда халық заңгер акциясының берері мол. Бұл акцияның негізгі мақсаты осы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін алдын алу мақсатында адамдардыға ашықтықты, жариялықты мемлекеттік органдарын қамтамасыз ету мақсаты. Көбінесе адамдар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мәселелері бойынша жүгініп жатыр. Құқық қорғау органдарына жеке мәселелер бойынша жүгініп жатқан азаматтар саны көп. Шарада азаматтар өздерін толғандырып жүрген мәселелер бойынша кеңестерін алды. Сұрақтар сол адвокаттар мен нотариустарға, юридический консультант дейді. Соларға сұрақтар, кісілердің енді әлеуметтік қандай өздерінің сұрақтары бар. Сол сұрақтарға біздің специалистер жауаптарын беріп, толықтай кісі қанағаттанып кетті, осы жерден кетіп жатыр ғой. Тұрғындар мұндай акцияларды тұрақты түрде өткізу керектігін айтады. Это нужно сделать регулярно, чтобы это было. Мұндай шараларды жиі өткізіп тұру керек. Біреу мұрағатқа қатысты білмеген сұрауға келсе, енді бірі тұрғын үй жайындағы мәселе бойынша жүгініп жатыр. Жалпы бүгінгі акцияда заңгер мен нотариустың көмегіне жүгінген азаматтар көп болды. Ел бойынша 2016-2023 жылдар аралығында халық заңгер акциясына 8000-нан астам үздік сарапшылар мен мемлекеттік органдардың өкілдері қатысты. Құқықтық көмекке жүгінген 165 мыңнан астам адам кеңес алды. Данияр Қайратұлы, Дильназ Еркінбекова, Дильназ Мұрзағалиева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.